Жамбылдықтар ұлттық өнерді ұлықтаудың жаңа жолын тапты. Енді суырып салма ақындар сахнада жүздеспей-ақ газет арқылы айтыса алады. Облыстық Ақжол газеті мен мәдениет басқармасының бұл бастамасы төл өнерді насихаттау мақсатында жүзеге аспақ. Айтыстың аясын осылай кеңейткісі келген азаматтар төл өнердің жаңаша нұсқасын ұсынып отыр. Бұл байқау Астананың 20 жылдығына орай арқа төсіндегі арман қала деген атпен ұйымдастырылған. Ал қатысушылар аз ғана уақыттың ішінде еңсесін тіктеген елорданың бүгінгі келбетін жырға қосулары тиіс. Елге, халыққа мына өзіміздің ақындардың бір тыныс-тіршілігін, ақындардың бір ой-өрісін газет бетінде, баспасөз бетінде беруді жөн деп ұйғардық. Өйткені сахнада айтыс кер ақындар айтысады, оны көп ел қауым көре алмайды. Ал енді мынау баспасөз бетінде айтысқан бұл енді үлкен жақсы жоба. Негізі газет бетінен оқып танысып, біздің өсіп келе жатқан ақындарымыздың қарымы қандай екен, бағыты қандай екен, соны білуге болады. Айтысқа үш жұп, яғни алты ақын қатысып сөз сайыстырады. Ұлттық өнерді дәріптеуге бағытталған байқау екі кезеңнен тұрады. Алғашқы айналым осы жылдың қаңтарынан басталып, маусым айына дейін жалғасады. Ал ақындар айтысының соңғы кезеңі 5-25 маусым аралығын қамтымақ. Ақындар айтысының негізгі шарты газетке жарияланып отырады. Ақындар үш мүмкіндіктен беріледі. Осы нәтижесін маусымның 28-інде шығарылады. Ол жалпы оқырмандардың, әлеуметтік желі пайдаланушыларының талқылауымен белгілі болады. Бірінші орынға 200 мың теңге, екінші орын 150 мың теңге және 100 мың теңге жүлдеміз бар. Ұйымдастырушылар ұлттық брендіміз айтысты ұлықтау мұнымен тоқтап қалмайды дейді. Алдағы уақытта да дәстүрлі түрде өткізілмек. Сондай-ақ айта кетейік, осы жылы жамбылдық журналистердің басын қосатын медиа орталық пен медиа мектеп ашылады деп жоспарланып отыр. Гүлнар Тілдахан, Шыңғысхан Кеңесхан, 77 News.